Европалық қайта құру және даму банкі Қазақстан экономикасына 800 миллионнан 1 миллиард евроға дейін инвестиция құюды жоспарлап отыр. Биыл 30-дан астам жобаға 900 миллион евроға дейін қаржы бөлмек. Бұл негізінен ауыл шаруашылығы, инфрақұрылым, энергия үнемдеу мен шағын және орта бизнес саласындағы жобалар. Бұл туралы жылдық жұмысын қорытындылаған Европалық қайта құру және даму банкінің өкілдері хабарлады. Банк сарапшыларының пікірінше қашаған кен орны ел экономикасының дамуына айтарлықтай үлес қосуы тиіс. Егер қашаған тәулігіне 300 мың баррель өнім өндірсе, онда Қазақстанның жалпы ішкі өнімі қосымша 0,5% артады. Әзірге қашағанда тәулігіне 100-120 мың баррель қара алтын өндіріліп жатыр. Жалпы Европалық қайта құру және даму банкінің басшылығы ел экономикасына оң бағасын берді. Банк қаржысы салынған жобалар табысты жұмыс істеп келеді. Биыл жалпы ішкі өнімнің өсімі 0,7% болады деп болжап отырмыз. Ал келесі жылы жалпы ішкі өнім 2,4%-ға дейін жетеді деп ойлаймыз. Европалық қайта құру және даму банкі Қазақстан экономикасына, оның тұрақтылығына үлкен сеніммен қарайды.